Құрметті студенттер, бүгін сіздер менен бірге консинацияланған сода технологиясы пәнінен сабақ өтеміз. Бүгінгі темамыз хак тасын күйдіру бөлімі. Бұл тема бойынша төмендегі сұрауларға тоқтап өтеміз. Бірінші, шикізат һәм тайыр өнімнің физикалық химиялық қасиетлері. Екінші, күйдіру бөлімнің теориялық тикарлары. Үшінші, хак тасын күйдіру бөлімнің технологиялық схемасының баяны, күйдіру пеші. Өздеріңізге белгілі, консинацияланған сода алу үшін кикардан біздерге төмендегі шикізатлар керек болады. Біріншісі, натрий хлориді, ямаса галид, барса келмес тұзкандан алып келтіріледі. Запасы 131 миллион тоннаны құрайды. Екіншісі, кальций карбонаты, бұл жамансай хак тасыкандан алып келтіріледі. Үшіншісі, аммиак болып есептелінеді, бұны науай азот жауапкершілігі шектелген жәмиетінен алып келтіріледі. Бүгінгі біздің темамызда, яғни хак тасын күйдіру бөлімінде қолданылатын шикізатымыз бұл кальций карбонаты, ямаса хак тасы болып есептелінеді. Тайыр өнім кальций оксиді һәм углерод 2 оксиді есептелінеді. Карбонатлы шикізат сипатында көбінесе сода заводларында известняк, ямаса пор қолданылады. Карбонатлы шикізат есептелінген хак тасы, кальций карбонаты сода заводынан 250 км аралықта жайласқан жамансай хак тасы каннен алып келтіріледі. Кальций карбонаты суды жақсы тартады. Хак тасының тығызлығы 2400-2900 км3-ға тең. Өлшемлері 60-150 мм болған хак тасының шашылушаң тығызлығы 1,5-ға, тордықы болса 1-ге тең болады. Хак тасының тығызлығы жоғары болғанлығы себепті, оннан хак алу мүмкін, яғни хак алуға болады. Себебі кальций карбонатын тарқатқан уақытында кальций оксиді һәм су екі шығады. Апорды болса, тығызлығы төмен болғанлығы себепті, онша көп қолланбаймыз. Яғни хак алуда порды қолланатын болсақ, онда процесс дауамында майдаланған өнімлердің көбеюіне алып келеді. Бұл болса, пордың бекемділігінің азлығынан есабынан болады. Мына жерде хак тасының һәм пордың құрамы келтірілген процент есабында, яғни пор мен хак тасының құрамындағы кальций карбонаты, магний карбонаты, кремний оксиді, басқа үш валентті металл оксидлері, кальций сульфаты һәм судың молдарлары процент есабында келтірілген. Бірінші, демек, кальций карбонаты пордың құрамында 83% құрайды, хак тасында болса 95% кеттен. Магний карбонаты порда 1%, хак тасында 2,5%. Кремний оксиді 1,5%, хак тасында 0,5% құрайды. Р2О3 0,4% порда, 1,5% хак тасының құрамында. Кальций сульфаты пордың құрамында 0,1% кеттен, хак тасының құрамында 0,4% кеттен. Суды алатын болсақ, пордың құрамында 14% кеттен, хак тасының құрамында 1 кеттен. Демек, көріп тұрғанымыздай, хак тасын алу үшін біздерге бекемдігі жағынан, сыпаты жағынан хак тасы, яғни известняк қолайлы екен. Хак тасы һәм пор ашық ұсылда қазып алынады. Қазып алынған хак тасы сортланады. 30-120 мм бөлікшелер қанатлы транспортерлар жәрдемінде, ямаса вагонеткаларда заводтың шихта бөліміне алып келтіріледі. Хәм жанылғы мен қосылып пешке беріледі. Өлшемлері 30 мм-ден кіші болған бөлікшелер, яғни майда бөліклеріміз құрыс ісілеріне, цемент һәм металлургия санатына жіберіледі. Ол жақта да бұл майда бөлімлері шығынды емес, ол жақта да қолдануға болады. Енді күйдіру бөлімінің теориялық тикарларына келетін болсақ, айтып өткеніміздей, кальций оксиді һәм углерод оксидлері алынады, яғни кальций карбонатын 1200 градус Цельсия температураға шеген қыздырғанымызда, ямаса күйдіргенімізде, кальций оксиді һәм су екі алынады, яғни екі түрлі оксидке тарқалады. Кальций карбонатының тарқалу тезлігі тикарынан күйдіріліп атырған материалдың температурасына байланысты болады. Пайда болып атырған кальций оксидінің құрамы күйдіру температурасы менен һәм осы температураның тәсір ету уақытына байланысты болады. Актив кальций оксиді температура 1150 градус Цельсия болғанда пайда болады. Бұндай жоғары температурада кальций оксидінің рекристаллизациясы басланады, һәм оның тығызлығы артуы есабынан реакцияның активлігі кескін кемейеді.
Бұл жерде пайда болған кальций оксидінің активлігін кемейтпеу үшін температураны 1200 градус Цельсиядан жоғарылатпау керек. Жанылғының толық жануы үшін күйдіру пеші ішіне есапқа салыстырғанда артықша мұғдарда хала беріледі. Бұндай жағдайда жанылғының толық жануы есабынан жылылықтың жоғалуына жол қойылмайды. Сода сілеп шығаруда газ құрамындағы углерод оксидінің мұғдары максимал дәрежеде болуы керек. Соны үшін хаваның мұғдары 5%-ден жоғарылатылмайды. Себебі егер де хаваның мұғдары көбірек болып келсе де, суы екінің мұғдары төмелеп кетуі мүмкін, яғни шығымы төмен болуы мүмкін. Жанылғының күлінде кремний оксиді, алюминий оксиді һәм темір 3 оксидлері бар болады. Бұдан басқа да күлдің құрамында магний карбонаты һәм кальций сульфатлары болуы мүмкін. Бұл затлар бір-біріменен реакцияға кірісіп, зиянлы ерітуші бірікпелер пайда етеді. Мысал үшін кальций оксиді менен темір 3 оксиді еріп, олардың еру температурасы 1225 градус Цельсия, және темір 3 оксиді менен кремний оксидінің еру температурасы 1065 градус Цельсия, кальций оксиді, темір 3 оксиді һәм кремний оксидлерінің еру температуралары 1100 градус Цельсияны құрайды. Демек, біздің пешіміздің ішіндегі температура мұғдары 1200 градус Цельсия болғандығы себепті, демек, мына затларымыз бір-бірінде еріп, бірікпелер пайда ету мүмкіншілігі бар. Бұл затлар зиянлы балласт деп есапланады. Себебі олар менен бірге кальций оксидінің бір бөлімі жоғалып кетеді. Магний оксиді һәм кальций сульфатлары ерітпенің массасын жоғарылатуы мүмкін. Бұл жерде пайда болған сұйық фаза бөлекшелері сумен реакцияға кіріспейді. Актив емес кальций оксидіне айналып қалады. Қалған кальций оксиді тек майдаланғаннан кейін ғана суменен реакцияға кірісуі мүмкін. Яғни, қақлама бұзылғаннан кейін реакцияға кірісулері мүмкін. Бұдан басқа, айрым кальций оксидінің бөліклері бір-біріне бірігіп, ямаса, ошақтың дивалына жабысып қалуы мүмкін. Хам бұндай жағдайда күйдіру процесі нормал жағдайда өтпей қалуы мүмкін. Темір 3 оксиді һәм кремний оксидлері шикізат һәм жанылғы күлінде ең зиянлы қосымшалар деп есепланады. Темір оксидлері ошақтың футировкасын бұзуы мүмкін, себебі ол футировка құрамындағы кремний оксиді менен реакцияға кірісіп кетеді. Карбонатлы шикізат құрамында магний карбонаты да болады. Бұл да кальций карбонатына ұқсас түрде күйдірген уақытта магний оксиді һәм углерод оксидлеріне тарқалады. Бірақ магний оксиді аммиакты регенерация қылу үшін жарамлы емес. Себебі оның суда ерушеңдігі жүді төмен. Яғни магний оксидінің ерушеңдігі кальций оксидіне салыстырғанда суда 200 мәрте әстен ериді. Магний оксиді сұйық фазаның пайда болу температурасын пәсейтеді, һәм соның есабынан ошақтың футировкасы істен шығады. Ямаса, ошағымыз бұзылып қалуы, зиянланып қалуы мүмкін. Хаптасын күйдіру процесі вертикал жайласқан күйдіру пешлерінде алып барылады. Күйдіру пеші айлана кесек кесімлі шахтадан ібарат болып, ішкі бөлімі ысылыққа шыдамлы материал менен футировкаланған болады. 50-120 мм өлшемдегі хактасы бөлікшелері һәм кокстен ібарат болған шихта, ямаса араласпа, пешке жүклеу құрылмасы арқалы түсіріледі. Пештің төменгі бөліміндегі арнаулы тесік арқалы хава кіргізіледі. Кокстың жануы нәтижесінде пайда болатын жылылық есабынан пеште хактасын тарқалуы үшін жетерлі дәрежеде температура мен тәмелленеді. Хактасын күйдіру пешінің төменгі бөлімінен шығарып алынады, яғни кальций оксиді алынады. Алынған кальций оксидіміз сөндіру бөліміне жіберіліп, яғни суменен қосылып, хак сүті алынады. Жоғарыда айтып өткеніміздей, сода істеп шығаруда карбонатлы шикізат күйдіру ошағынан ләжі барынша суы екі бойынша жоғары концентрациялы газ шығу керек болады. Бұндай талапқа жоғары дәрежеде шақталы пеш жауап береді. Вертикал шақта пеші төбесінде карбонатлы шикізат пенен жанылғы, ямаса кокс беріледі. Төменнен хава беріледі.
ısı gazları uşaqın töbesine şığıp, suuq şaqtanı kızdıradı. Paske tüsken juxarı temperaturadağı kalsi oksidi kırıp kıyatırgan havanı kızdıradı. Karbonatlı şekizat uşaqlarga havalı kanat jolu menen vagonetkalarda beriledi. Uşaqqa beruden aldın her bir vagonetkaga dozator arkalı janılgı beriledi. Tayarlangan şiqta yamasa aralaspa арнаулы жүклүү механизми жардамында ушакка жеткирип берилди. Ушакта пайда болгон кальций оксиди төгүүчү механизм аркылуу ушактан чыгарылады һәм транспортёрлор жардамында бункерлерге жеткирип берилди. Ушактагы пайда болгон газ улума коллекторга келеди. Бундан кийин суутуу һәм тазалануу үчүн газ коллектордан жуугушка берилди. Һәм ондан кейін электрофильтрлердің скруберлі бөліміне беріледі. Электрофильтрлердің скруберлі бөлімі ағашлы үлгілерменен толтырылған болады. Жуғышта газ суытылады, һәм ірі бөлікшелерден тазаланады. Бұндан басқа бұл жерде супуларда конденсацияланады. Электрофильтрдің скрубер бөлімінде газ майда бөлікшелерден тазаланады. Суытылған һәм тазаланған тазаланғаннан кейін газ компрессорлар арқалы карбонизация бөліміне жеткіріп беріледі. Құрметлі студентлер, мінекей бүгінгі темамыз жұмақлана келмен айтып өткеніміздей күйдіру бөлімінің уазипасы бұл Жамансайдан алып келінген кальций карбонатын 1200 градус Цельсияда тарқатудан, ямаса күйдіріп, кальций оксиді һәм СО2-ні алудан әбарат болады. Бұл жерде алынған кальций оксидіміз айтып өткеніміздей söndürü bölümüne жіберіледі, сумен араластырып, аксты алынады. Ондан кейін ол регенерация бөліміне кетіледі. Пайда болған суығымыз болса, компрессор бөліміне барады. Ол жерден аммонияласқан дызлы шіребені карбонизациялау үшін карбонизация бөліміне жіберіледі. Енді құрметті оқушылар, күніменен айтылған тема бойынша айтылғанларымызды бекемлеу мақсатында мына жерде синквейн деп метод жазып қойыппан. Синквейн методы бұл 5 қатар деген мәністі аңлатады. Бірінші қатарда бір сөз, екінші қатарда екі сөз, үшінші қатарда үш сөз, төртінші қатарда төрт һәм оннан көп, бесінші қатарда тек бір сөз. Һәм ол бірінші сөздің синонимі, соны тәйекліп беру керек болады. Мен мына жерге бірнеше мысалларды келтіріп қойыппан, осыларды оқып көріп, өздеріңізден осындай етіп синквейлер түзіп, маған жіберсеңіз болады. Сұрақтарыңыз болса, берсеңіз болады. Диққатларыңыз үшін рахмет.